Әке шешесінен бірде айырылып, бұл өмірде арқа сүйер ешкімі қалмаған қарындасымды жетімдер үйіне апардым. Мұнда жағдайың жақсы болады. Түсінбедім, аға. Неге олай дедің? Сені осында тастап кетемін. Жақында. Аға, аға, мені тастап кетпеші, өтінем. Кешірші мені. Аға. Қорғансыз қалған тағдырлар. Шуақты өмірдің бір күні. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Қане, отыр, тамағың суып қалмасын. Иә. Жарайсың. Ал. Ал, мен кеттім. Астарың дәмді болсын. Жақсы. Апа, апа, көзіңді ашшы. Ояншы, апа. Апамның бетін жаппаңдар. Ашыңдар бетін, ашыңдар. Қорғансыз қалған тағдырлар. Жақында. Жол апаты ма? Апа. Апа, балаларың бәрі қасыңда, қорықпа. Менің әйелімнің сенің көлігіңде не шаруасы бар еді? Әке! Бәрі бізге қалды ма? Мұның бәрін қалай бағамыз? Сіздерге масыл болмаймыз, алаң болмаңыздар. Қайдағыны айтпаңдар, әлі баласыңдар, қайда барасыңдар? Қайда барамыз, аға? Бірдеңе десеңші. Қорғансыз қалған тағдырлар. Жақында.